Assalamualaikum ardaqta gay Mangistau marjanı jobası tamamdalganı men ümitkerlerimiz için kızıq ayı bitken joq sebebi bizde bugün jaqsı trening, jaqsı suhbat bolmaq. Bizde qonaqta kelgenimiz әнші сазгер Ұлықпан Жолдасов. Қарсылайық отырып. Қош келдіңіз. Ұлықпан аға, қош келдіңіз. Рахмет, ассалаумағалейкумдер. Бар мысыңдар, ар мысыңдар? Өте жақсы. Ұлықпан аға, біздің байқаудан кейінгі қатысушыларымыз осы жартылай финалдық және соңғы финалдық кезең өткен қатысушыларымыздың біршама ортаға келіп отыр. Себебі сіздің өмір жолыңыздан және де өнер жолыңыздан үлгі сұхбат сұрау үшін мінекей келіп отыр. Егер де енді Ұлықпанға ең алдымен қоятын бір ауыз сұрақтарыңыз болса, үміткерлер бастайық, Ұлықпан сіздерге жауап беруге дайын. Қалғандар қайда? Жұлдыздар ұстап қалып отыр ма деп қандай сезімде болдыңдар біткеннен кейін? Қалай болды? Құлақ қалғандар қалай болды? Орын алмай қалғандар қалай болды? Жылады ма, жылаған жоқ па деп біреулер жылап жатады, негізінде жылап керек жоқ. Отырған ештеңе. Фариза деген қатысушымыз жобадан кейін өте керемет көңіл күйде болдым. Ешқандай жабырқау, ондай ештеңе болған жоқ. Мен өзімді Мақтау Маржанның жеңімпаз ретінде өзімді санаймын. Бәрекелді. Бәрекелді. Әдеттегідей біз бүкіл концерттерде Фаризаны алғашқы бастап тұратын едік, сол сияқты Фаризаның пікірін ең алғаш тыңдадық. Негізінде қатысушылардың ішінде ең дұрыс тіп түзеу, ешқандай танасынан шықпай айтып шыққан дауысында нағыз айтқанда жаңағы күш бар. Маған осы қарындасымның шындығына келгенде. Бәрекелді. Көңіл күйіңіз қалай, қал жағдайыңыз қалай? Шүкір, жақсы, ауылға барып қайттым, шешемді көріп қайттым. Өнер жолына неше жастан бастадыңыз? Енді жаңағы Қадыбек Жаңай деген ініміз бар ғой, өздеріңіз жақсы білесіздер. Осы шетпе оңдырған азамат соған сұрақ беріп отыр жаңағы. Өнерге қашан келдіңіз деп. Ол айтады, примерно кеше әбеттерде келдім дейді. Сол сияқты бұл ойын сөз ғой негізінде. Мен сол 6 жасымда домбыра ұстадым, 9 жасымнан гитара ұстап бастаппын. Енді қазір санап отырсам, 39 жыл болды гитара ұстап жатқаныма. Сол кішкентай күнінен бала көңілмен, ол кезде бізде ешқандай жаңа не болған жоқ. Нағдайды мынандай үйренетін аспапта болған жоқ. Ағам бар еді, Иса деген. Сол ағам қолдан гитара жасап беретін еді, кәдімгідей иіп отырып. Ауылда жалғыз гитара бар, соны арқалап ән алуға барасың. Біздің ауыл енді менің өзім жаңағы құрықтамын, Ерал деп аталған кезінде сол Ералдан. Поселке, гидропартия, Приморский деген жер бар, ол жерде жаңағы Тұрғанбай өсіп өнген. Сол мен жаңағы қазақ ауылында тұрдым, несінде тұрдым, гидропартияда тұрдым. Сондықтан жаңағы шеткі ауылға 5-6 километр жаяу барамыз. Барсақ ана пәленшенің үйінде сол гитара дейді, одан барып іздесек оның үйінде болмай шығады. Ол пәленшенің мына жаққа қалып кетті дейді, 3 километр былай қарай кету керек. Приморскийде іздейсің гитараны, сөйтіп жүргенде гидропартиядан қайтып айналып келіп ауылдан табасың ғой. Сөйтіп сондай ізденіспен сөйтіп гитара табу ол кезде қатты қиын болды. Айтып бүйтіп жүріп әйтеуір Бақыт деген ағам клубке ұлт деген болды, біз клубке ұлттан шықтық бәрімізде. Сол клубке ұлтта директор болып әйтеуір соған кішкене маған гитара доступныйлар болды. Ол уже мен 10-12 жасында. Содан бастап клубқа барып гитара ойнап, Еркін Нұрлайып деген ағам болды. Мен өзімнің мұғалімім деп есептеймін. Енді өйтіп қатырып үйреткен ештеңесі жоқ та, сол ойнағанда мен қарап отыратын едім, қалай ойнайды мынаны деп. Сол кеткеннен кейін алып жаңа звукты шығаруға тырысып сөйтіп жүретін едік. Ол кезде Битлз мысалы шетелдің музыкасын тыңдасаң, советтік тәрбие ғой енді. Мынау шетелдің музыкасын тыңдап жатыр, антисоветщина дейді ғой. Сөйтіп даже 3 жылға шейін соттап жібереді еді, негізінде тыңдауға болмайды. Сөйтіп ұрланып жұрланып жүріп әйтеуір тыңдап, транзистор деген болатын еді, транзисторды қоямыз да кешкі пәленше уақытта Монте Карло деген неден сондай бір музыкалар береді. Оның ішінде гитара ойнайтын музыкасы қашан болады деп күтіп отырсың, кейбірде ол болмайды. Кейбірде бір гитара ойнайтын бір сололар ойнайтын жездер бар, көтеріп соны ол звукты ұстап отырып гитараны ананы тағып соны дәл сол кезінде ұстап алып ойнап отырсамыз да сөйтіп жаңағы сонымен ол бір жағынан қарап отырсақ слухты көп нетеді екен, дайындайсың да өзіңді. Сондай слухы ғой, аппаратың жақсы болады деген сөз ғой. Сондай сөйтіп өсіп өндік қой, әйтеуір білмеймін, қазір қарап отырсақ 31 жыл болды профессионалдық сахнада жүргеніме. Яғни 17 жасымнан бастап осы облыс филармонияға жұмысқа кірдім, гитарист болдым.
оқу бітірген жоқпын, енді оған кейін кенже қалып қойдықты. Әрге шейін өкінем, нота танымайтын ма, нотны грамота жоғы ма. Енді бізден алдайды, бұлай қаратқанда самоучка. Өзіңіз білесіз, Алматыға барған алғашқы қарлығаштардың бірісіз өлкемізде. Ал қазіргі сол шақтпен қазіргі біздің жастарымыз Алматыға барып жатырған, бәрі жетісіп тұрған заманда екеуінің қандай айырмашылығы бар? Қандай қиындығы? Енді 200 адам, айына 200 адам маған келеді, жастар десем ол өтірік деп болады. Но 50 санаған жоқ, бірақ 50 адам мен точно келеді. Келіп жастар келіп, менің жаңағы продюсер бол дейді, даусымды көр дейді, мынандай ән шығарып едім дейді, осындай ән жаздым, осыны тыңдап көріңіз дейді, көп енді келеді. Олардың бетін қайтармай отырсам, барымша кездесіп, ақылымды айтып, жақсы жер болса жақсы деп, дұрыс емес болмаса мынауың бұрыс деп, соның бәрін айтып беріп, шығарып салып отырам, маған балдар айтады, осыны уақытында алып қайтесің осыған деп. Мен айтамын, мүмкін іштен бір тума талант тап болып қалатын шығар деп әлі іздеудемін. Менде сондай себебі ондай менде пайда болды. Заман деген тобымыз бар. Сол топтан Ерген деген әнші бар. Ерген Айтымбет деген сол баланы мен сол ойламаған жерден тауып алдым да сөйтіп. Атырауда бір забег алып кетеді ғой жаңағы. Сондай бір патшып шығып жатқан жерде ойнап отыратын еді. Содан тауып алдым. Содан маған сондай бір ой келді. Мүмкін тағы біреу кездесіп қалар осылар. Осындай тума таланттар бар ғой, Алла тағала береді ондайды. Өзі де ол да оқымаған, тоқымаған, бірақ жаңындай білмеймін қайдан бергенін, Алла тағала оған бір жақсы берген еді. Дауысты да берген, главный жаңағы музыкальность, ойнағанда бәрі инструментті ойнайды. Сондай Алла тағала бір сондай дар берген. Сондай тағы біреу кездесіп қалар мүмкін деймін. Кейбіреулер композиторлар болса, өтірігі бар, шыны бар, дұрысы бар, бұрысы бар келіп жатады. Оларды да тыңдаймын. Оларға да жаңа көп тәлім тәрбие беріп жатамын, барымша өзім білгенімді айтып жатамын. Себебі мен енді 31 жылдан бері біраз дүние көріп тастадық, біраз енді профессор болмағанмен біраз практикам бар. Сондықтан білгенімді айтып отырмын. Жаңағы сол сияқты біреулер кездесіп қала ма деп ойлаймын. Мында осында өйстіп бауыржан осындай ұсыныс жасаған кезде мен де ойладым. Осы шынымен де ішінен бір күшті бір талантты біздің Ақтаудың ішінен, себебі көптен бері жоғалып кетті. Мен барғанда Алматыға барғанда көбіне сондай барымша ауылдың адамдарын тартуға тырысатын едім. Себебі ол бұл бөлінгендік емес. Әр эстрадада жүрген азамат өзінің ауылдастарын тартып, әркім өзінің енді өзгелер өзіне жақын ғой. Сондықтан сөйтіп тартса екен деп және жүргенде адамдардың бәрін айтып жүремін. Саят медеуіп кетемін, сен енді шықтың енді. Сенде бір шыға алмай жүрген кезде өйстіп біреу көмек сермеді деген ой болды ма сендерге? Неге сен сөйтпейсің деп постоянно өзімнің шәкірттерім ұрысып жатамын көбіне. Жаңа тоқтары бар көп қой енді. Тоқтар бір қанат үмбет деген баланы алып шығып жатыр. Жаман емес енді. Ол бала да сөйтіп айтып бүйтіп көмектесіп клипін түсіріп беріп айтып бүйтіп ағалық көмегін жасап барынша жасап жатыр. Сол сияқты әрбір эстрадада жүрген азамат өз өзін тартса өзінің алдынан алыңдар. Сондай ма деп өзім ойлаймын да сол. Сондай осындай бір үмітпен келдім, ойладым, мұрт бұрт жақсы әнші кездесіп қалар деп. Енді кішкене шындығын айтқанда қарным біраз ашып қалды, бірақ баяғы қарағанда біздің кезімізге қарағанда қазіргі жастар өте мықты. Мен енді көп айтып жатады жаңағы әнші, композитор деп айтып жатады ғой. Мен оған енді көбіне жөндеу қойып жатамын, әнші емес, әй орындаушы деп айт деп. Ондай эстрадада жоқ қой, біз сені орындаушы деп хабарлай алмаймыз ғой дейді. Халықтың бәрі әу дегеннің бәрі әнші деп айта береді халық дейді. Сондықтан осылай хабарлай береді. Шындығына келгенде мен кішкентай ғана жаңағы немді секрет деп айта алмаймын, себебі оны біраз жерге ашып тастадым, өзім айтып та жүрмін. Сендердің де алдарыңда айтамын, мен негізінде әнші емеспін. Мен тек қана кішкентай ғана дауысым бар, өзіме лайықты халыққа ұнайтын әндерді тауып, менің бір ерекшелігім жаңағы дауысыма келеді келмейді бір жақсы әнді алып алып барымдап айта бермеу. Соны тауып білу, өзіме сай әнді іздеп, сонда ізденісім жақсы болды да, соның арқасында негізінде мен жаңағы гитараны жалғыз өзім шығып дарылдатып ойнай берсем, оны халық түсінбейді. Сондықтан жаңағы гитараны көрсету үшін шындығына мені жаңағы сахнаға алып шыққан менің әншілігім емес, негізінде гитара. Сосын жаңағы талғампаздығым. Сондықтан сендерге де айтатын, өздерің әндерін тауып білсеңдер. Кеше мысалы бір өлең, бір бала өлең айтты, Аққемен айтты, Ержан Серікбай айтты. Дара дара ақ кеме бір немеде дара да тағат там деген кім еді айтқан? Серік Көшінбай. Кім білген? Иә. Соны айтты, сол кезде айтып отқан кезде мен айтқан, әй бұл бала басқа өлең айту керек деп. Себебі бұл оның әні емес. Адам өзінің әнін тауып білу керек. Мысалы да
Бірақ даусы жақсы, орындаушылығы жақсы. Дегенмен ол оның әні емес. Соны тауып білу керек. Мен сол жағынан жақсы болдым да сөйтіп шығып кеттім мысалы. Сондықтан қазіргі сендерге қарағанда сендер біздің қасымызда енді мың деп айтпай-ақ қойын 100 орап алатындай әншісіңдер. Мысалы әрқайсысың. Себебі жаңа кеше орындақтан бәрін көрдім. Өте әдемі орындадыңдар. Енді танастан шығып кеткендерім көп болды. O da esimde kalmadı, o kese sen kelen kızlar oturma şimdi. Yer balları esimde kalmadı, kızlar esimde kalmadı. Sebebi ana köbü makyajmen çıktınlar, kimdir, men naustırdınlar, aytınlar, onun üstü men gözümde gözü, bana sol gözüm tüpten görmeydi, on gözüm zirene başa başa nasar neyizinde. Sonunda köp tırs görü olmadı da, kaya esimde süpü ötür. Bana Retbay badan esimde kalmadı sebebi. Bunu azap köp, köp eşimde oksay vermeydi, türde oksay. Neyizinde esimde kalmadı. Не. Әркім сосын барып, мына көп айтып атады ғой. Мен әншімен бүйтем сүйтем деп те көбі. Мен көп кездесем, кейбір мақты айтатын балдар келеді маған. Шындығында да мақты айтады. Қазір біздің жұлдыздардың арасында да бар ондайлар. Айтсам қазір ұятты болып қалады. Сондықтан аттарын айтпай қояйын. Мысалы бір мақты группалар болады, иә. Музыка басталып атады. Ән әлі басталған жоқ. Ән де басталды, кім екенін айыра алмай атады. Неге? Себебі олар әншінің дауысында ерекшелік жоқ. Мысалы, Заттыбек айтып атса, оны қазір мысалы, дауысын естігенде ой мынау Заттыбек дейсің, солай емес пе? Еле жаңа кім еді жаңа? Енді көп Мейрамбек Бесбаев мысалы, айтып атса, ол мынау Мейрамбек дейді. Дұрыс қой. Себебі олардың дауыстарында ерекшелік бар. Еле барымдап мен айтып атсам, менің де дауыстарым танып қоясыңдар. Себебі ешкім ұқсамайды, солай емес пе? Ал ерекше емес дауыстар көп. Сондықтан мен сол жаңа ерекшелігімен есте қаласын айтып тұрғанмын ғой, мына Рет Байманның даусы ерекшелігі екен, көп ешкімге ұқсамайды. Сен кеше гран приді жеңіп алған кім еді? Қарашаш қайда отыр? Сен ба Қарашаш? Мына сахнада басқаша, мына жерде кіп кішкентай ғана қыз екенсің ғой. Сол Қарашаштың да даусы ерекше, альт дауыс өте жақсы. Бұл біздің қазір эстрадада жоғалып бара жатқан дауыстардың бірі. Сосын себебі қазір көбі жаңағы биік нотта айтады ғой. Мына қарындасым дауысы альт екен, ұнады маған. Сондықтан сонда бір ерекше дауыстар болса деп көбіне ізденетінім сол менің. Сіз жаңа қиындық көрсің бе, бірді айтып бірге кетіп жатырмын. Қиындық көрдің ба, айтып бүйттің, қарлығаш дедің бе, маған ағы дедің, көк құтан дедің бе, қайсысын айттың сен? Ай, құс туралы айттың әйтеуір. Ең бірінші барғанда мен де көп қиындық көрдім. Кәдімгідей ауылға кеткім келіп бір айта кететін сол, мен шындығын айтқанда мен ол кезде енді 17 жасыма үйленіп алғанмын. Өзім жаңа 31 жаста бардым, кештеу бардым Алматыға. Сол кезде жолдасым айтты, яғни әйелім үйдегі, ауылға не бетіңмен барасың деді. Ауылға кетіп қалғым келді. Екі айдан кейін ауылға кеттім деді. Себебі алып барған средствам, ақшам бәрі таусылды. Өзім бір ағамыздың квартирасында жатырып үй алдым офистенде. Сен ешкімнен ақша сұрай алмайсың, ешкімді танымаймын. Қазіргі де ешкім танымал, ешкім жоқ. Сонымен Қарашай қаранаммен біраз күн көрдік, әйтеуір айтып бүйтіп Алла тағаламыз өлтірген жоқ. Бірдеме тамызып бір жерден той тауып беріп, сол тойдан тағы бір екі заказ алып, сонымен той ойнап, айтып бүйтіп 2001 жылға шейін той ойнадым мен. Оған шейін 97-те танылып бастадым Қазақстанға. Уже бүкіл халықтың бәрі біледі, сонда да той ойнап жүрдім мен. Себебі күнкөріс өте нашарлау болды бізде. Сонымен айтып бүйтіп студия аштым. Ең бір частный студиясы мен 1 миллион теңгеге алып өсім үшін ашқан ғой. Себебі ол кезде студия Алматыда өте аз болды. Қазақ радиосы, Қазақ фильмде болды. Сұнар Байғаның студиясы, Тосын Қасанның студиясы, Қазақ концертте. 2-3 студия, 4-5 студия. Әнші көп, очередь. Ширет көп. Қанша бәле деген деп барамыз сосын. Сол жерде жүреміз таңертең кешке шейін. Ана үлкен әртістерге 5 очередь кіріп, дауыстарын жазып кетеді. Біздер сол далада қаңғып жүретін едік. Болмағаннан кейін аппарат сатып алып, айтып бүйтіп, жаңағы бір бомбы үйді алып өзіме пат студия жасап, сонымен тек қана Фаридамен екеуміз жазыламыз деп өзімізге жазған ғой. Сосын Тоқтар қосылды, Саят қосылды. Бір қарасам, бүкіл ән мен әнші жазылып жатыр ғой. Жаңа ән мен әнші деген менің әнім бар, соларға шығарып берген. Соны жазып жатыр, жаңа бір бомбы үй ғой енді, қызығы болып бір бомбы үйдің ішінде енді қайық барасың, осындай ғана бомбы. Ана жерде 30 адам дауыс жазу керек. Біреу ән мен әнші, екіншісі ән мен әнші деп сол бәрі қосылып айту керек. Сондай бір традициясы бар ғой өзінің. Ана жерде 30 әнші, бір қарасам Нұрлан Өнербаев пен Бақыт Шадаева бүйтіп сөйлесіп тұр екен.
Я қалың қалай жақсыма? Олай дұрыс. Орын жоқ та отыратын, өсіп тұрған министр. Соған бәріміз күліп отырдық, жаңа Мерімбек шығып отырып, кілең ботинкелер толып жатыр ғой енді. Туфлилер неше түрлі. Ауылдың жаңа манерсін салып бедейді. Машыбай бір нормальный ботинке жоқ екен, киіп кететін өзімдікінен басқа дейді. Ауылда келіп жаңа шлеп киіп кетіп, баяғыда кезінде мода болған жаңа нормальный туфли болса соны киіп кететін балдар. Сол сияқты сондай қызық-қызық оқиғалар талай болды. Сөйтіп ең бірінші студиямды ашып, айтып бүйтіп әйтеуір көшкілесіп, заман емес сөйтіп жүріп жайлап ауылдан балдар тартқылай бастадым. Ақылбекті шақырып алдық. Бір қарасам Ғаділбек жүр екен Алматыда. Әй сен кел. Біздің студияға кел деп. Осы студия деген осы менісі ол біздің студияда оның кличкісі болды кішкентай қарауылшық деген. Студияда орнатын еді көбіне. Сторож дейтін жаңа күнітін сонда жатады. Сонымен сөйтіп жүріп жаңа Нәби Аймұрат майқын марқын болып кетті. Сол інімізді таптық. Сөйтіп не керек енді біраз қарап отырсам Тоқтары бар, Саяты бар, Әділ Ислам ханы бар жаңа Қытайдан келген көп адамдарға көмектесіппін. Бірінші алла мен тек себепкер болдым көбі бәріне де шығуына барына енді. Себебі оның бәрі маған жасаған мен ол кісімен аттаспын. Ұлықпан Есенов деген ағамыз ол кісі біраз жұлдыздар шығарған. Сонау ар жақтан бастап енді бізге шейін талай жұлдыздар шықты. Сол тамаша қара шаңырағымыз сол тамаша. Сол ағамызға көп көп рахметімді айтамын. Сол кісі тартқылап әй көмектесіп жүр, тартып жүр, тек қана жақсылық жасай бер, жасай бер деп айтатын. Соның кісінің үйреткені бар, өзім жа үйден алған тәрбие бар, ағаларымның жасап жүрген тірліктерін. Үйде не көрсең, ұшқанда нағыл дейді, сөйтіп айтып атады ғой. Иә, ой, нағыл дейтін мақала көп жоқпын енді, примерно сондай, сен айтып отырғандай. Сол барым салып сол жастарға көмектесуге тырысамын. Бірақ соны көп ойлайды мені, мен барсам бәрі көмектесе береді. Мен бәріне көмектесу беру менің қолымнан келмейді. Сен мен миллионер емес, мен көп ақшам жоқ. Барым қазір сіздерге көмек жасай алатын себебім енді может дауыстарымды жазып беремін, аранжировкаларымды істеп беремін. Кішкене жолға салып жіберерім. Мына өлеңді бүйтіп айтпа. Өзім әнші болмасам да, негізінде неге адамда бір түсініктеу деген болады ғой, сезеді. Бірдемеңді мынауың естіған мынауың дұрыс мынадан көрі дейді ғой. Сол сияқты сондай нәрсені көп айтады. Сонда көп жастар көбіне шатысады. Е ана пәленше деген өлең айтып жүр, мен одан жақсы айтамын ғой дейді. Ол иә жақсы айтады, тек мынандай ғана жақсы айтады да, бірақ ол ана жақта ғана көрмейді, ол мына жақтағы әншіні көреді да. Бір өтірік клип түсіп біреулер өтірік әншілер көп қой енді қазір. Мына оны ренжімесін өтірік әншілер, ондай әншілер көп та. Енді айтып бүйтіп сахнаға шыққысы келіп жүргендер. Сондай сияқты соларда мен мықты айтамын деп сол көбі сөйтіп шатысады. Сол көп айтады, кеше бір қарындасым келіп, менің ақшам бар, бәрі бар менде, сахнаға шыққым келеді. А жақсы, ал ән айта аласың ба десем, үйренемін ғой дейді. Айта бір сен үйрен, сосын барып мысалы ақшаңды деймін да, маған ақшаң керек емес деймін. Семейден бір жігіт келді маған, қолымда 100 мың доллар бар, алдамаймын, мен шығар аға деді. Ал айт дедім, жақсы көмектесіп көрейін деп. Ноль. Ноль болғанда мынандаймыз, үлкен мынандай ноль. Сосын мен айттым, ақшаңды бәрі апар да ата анаңа бересің, бәрі өртеп жібересің өзіме бар. Құрсын сен ертең спросың, сенің артынан сұрауың көп болады. 100 мың долларды қай жаққа сен жеп қойдың деп, мен байлай қалатын жағдайым жоқ, айналайын бар деп қайтарып жібергенмін. Ондай әншілер көп, сол көбі шатасады, көбі жаңағы ақшам болса шыға аламын деп. Жоқ, ондай әншілер болды, бар и болады да. Бірақ олар халықтың есінде де қалмайды, жайлап-жайлап өзі сөйлеп жоқ болып кетеді. Ақшасы таусылсын өзі де қояды сол. Сондықтан шын өнер жақсы не ол еш жерде қалмайды. Шығады ол, жарып шығады бір жерден бәрібір. Сондықтан соған сену керек, шама кезде көбірек дайындалу керек, иә қыздар? Көп дайындалыңдар, көп тыңдай беріңдер, тыңдай беріңдер. Мына фабрика звезд деген бар ғой, иә Москвада. Соны көбі оқымағандар қарап отырсаңдар. Это не значит, что сендер оқымаңдар деп атқан емес. Ол кәдімгі талантты адамдар шығады сондайдың ішінен. Сосын барып біздің қазақтың әншілерінің біреуі дұрыс инструмент ойнап білмейді. Көпшілігі біреуі деппін ғой, артық айтып жібердім, көпшілігі. Мысалы Америкада әнші болып сен тапсыруың үшін, мысалы сен әншісің де қыз боласың, а маған ол сен қыз боласың ба ер боласың ба, маған ол нағыл дейді, не волнует дейді ғой. Сондайда инструменттер тұрады, барасың барабанға отыр дейді. Құнып тұр не, сенің нең болуың керек, ритм чувство дейді ғой, сондай болу керек. Барып барабанға отырасың,
барабанды ойнап бересің бірінші. Сосын бас гитарды ойнап бересің. Ойлағандарға дұрыс ойнап бересің деген ди. Одан кейін барып клавишті ойнап бересің. Сосын әніңді айтасың. Сосын барып сенің дауысыңды. Олардан өте алмасаң сенің дауысыңды тыңдамайды да. А біздің қазақ эстрадасында қазір өте аз өйтіп инструмент ойнап білетіндер. Мысалы, советтік кезде неге көп болды? Себебі бәрі 3D болды. Мысалы мен әншім ба, қараймын барабаншы ойнап отыр да, арасында барабаншы тұрып кеткенде бір анам қызған барып мен де ойнап көремін жайлап. Қалай еді деп үйретеді маған, жайлап үйренемін, бас гитарды үйренемін, ананы үйреніп сөйтіп біздер бәріміз үйрендік. Бір жақсы кезі советтік үкіметте сондай бәрі, ол советтік үкімет емес енді, ол кезде сол кездердегі заманның кезі сондай болды. Ол совет болсын, капитализм болсын, ол әңгіме ода емес, сол кездегі не сондай жыбы болғаннан кейін сондай болды. А қазіргі әншілер ешқандай инструмент ойнап білмейді, яғни ол көпке бармайды деген сөз. Маған келген жаңа жас балдарға да айтамын, не ойнап білесің деймін. Инструмент айтпаймын, мен тек қана өлең айтамын десең, онда бар айтып жүре бер деймін, болды. Мысалы қазір сендерді тексеріп кетсек білмеймін, кім ойнап біледі, не ойнап біледі. Ай білмейсіңдер ау, кім не ойнап біледі? О, ең бірінші негізінде эстрадный әнші болғаннан кейін неде ойнаған жақсы? О, жұлдызымыз келді. О, ровно 4 сағат кеш келіп келдім, молодец. Сондықтан бәріңіз шамаларың келгенше қаяққа, енді бәріңізде үйлерінде пианино жоқ шығар енді, бірақ тумбуктары бар, не бар, қазір ямаха деген инструменттер бар. Ол ямаха не значит, мен ана ритм қойып қойып баң баң деген, олай емес, как фано сияқты айтып, ең бірінші партепианда үйренсеңдер өте жақсы болар еді. Фано ол ең керек нәрсе. Распевкіш сауа да жақсы, сосын адам фантазиясына да аккорд іздегенде жақсы. Неше бір түрлі дүниелер келеді ойларға. Мысалы, сондықтан бірінші, ең бірінші фано үйрену керек. Дұрыс қой. Сосын барып өлеңге тыңдағандарға көбіне жаңағы кейбіреулер бар. Мен қазақпын, тек қана Мозарт тыңдаймын, тек қана Жұбаныш тыңдаймын дейді, ол қате. Негізі. Тыңдағаннан кейін сол анау ар жақтан шетелден бастап тыңдау керек, себебі эстрада бізге шетелден келген, дұрыс қой. Мысалы бір американец келіп домбыра үйренгісі келсе, барып Өзбекстаннан домбыра үйренбейді ғой, дұрыс па? Келіп Қазақстанның отанынан үйренеді, сол сияқты бізден ана жақтан үйреніп бастау керек, сол жақтан. Мысалы Сәкеннің өзі жаңағы соқыр әнші Уандерді тыңдап өскен, Мейрамбегің Брайан Адамсты тыңдап өскен, мысалы әркім өзі жақсы көретін әншілері бар, соларға еліктейді, солардың ана мерезімдерін салғысы келеді. А мерезім дегенде ол білу керек, себебі ол не обязательно любой қазақтың әні ішіне деп қоса беру, дұрыс па? Дұрыс емес па? Ол қоспай ақ қой, бірақ сенің дауысыңды управлять ету үшін керек, солай емес па? Оны әр қайсыңызды жақсы білесіңдер, сондықтан мерезімді үйрену керек, өзіңнің дауысыңды тәрбиелеу үшін. Қай жерде қалай айтқың келеді, қанша созғың келеді, қай жерде қайтып былай бұрылысқа кетіп қаласың, сол үшін керек. Бірақ біздің қазақтың әншілері көбіне соны біліп алады да, үш мерезімді ойлады, мен әнші боламын дейді. Одан бір 4 мерезім білетін адам келіп озып кетеді да, одан сол ары қарай болса қалады, ары қарай заниматься етпейді да көбіне. Сондықтан дайындала беру керек. Қатысушылар, қандай сұрақтарыңыз бар? Жалпы қазір болашақта бәріңіз өнер жұлдызы, өнер адам болуды армандайсыздар. Осы бастан алғашқы қадамдарыңыз осы Маңғыстау Маржаны байқауынан басталды. Ал енді сол алғашқы баспалдақты басып тұрсыздар, ары қарай не істеу керек биік көрілеу үшін? Сол жағынан сұрақтарыңыз болса? Сұрағым келіп отырған осы еді, осы өнерге енді қадам басып келе жатқан жастарға қандай ақыл айтар едіңіз? Неден бастау керек? Мүмкін музыкалық білім алу керек шығар бірінші, білімі жоқтар. Енді ол шындығына келгенде ең бірінші музыкалық білім алу керек қой, ол дұрыс айтып отырсың. Дұрыс айтып ол бәріне белгілі нәрсе. Нота білу керек, ол біздер жаңа оқымай қалдық, кейбіреулер айтады, сен де оқыған жоқсың, мен де оқымай ақ шығамын дейді да. Ол бекершілік, оқу керек. Оның бір қызық жері, оқығанда сен тартыласың. Яғни жан жағында кілең әншінің ішінде жүресің. Бәрінің ішінде жүргеннен кейін барып жан жағыңа қарап, анау не айтып жатыр, мынау не айтып жатыр. Мысалы ауылда осында жүргенде күнде сен әншінің ортасында жүрмейсің, солай ғой. Ана жерде күні бойы сабақ, сол әншінің ортасында, жаңағы жатақханаға келсең де сол жердің ортасында, былай шықсаң да ортаң кілең төк әншілердің ортасында бол. Сондықтан көп тартыласың да өзің, көп үйренесің. Оқуға түскеннің бір жақсы жері ол тек қана нота білу, ән айту емес, сенің кругозорың көбейеді.
Сонтан сын барып, ол не обязательно Алматыға барып оқу, или там Ақтөбеге барып оқу, қай жерге барып оқсаң да, сол кругозар көбею үшін, сол үшін керек ол оқу. Оқпан аға, біздің қатысушыларымыз енді жоба барысында 3 ай бойы көрген шығарсыз өзіңіз. Жалпы енді білімсіз-ақ таланттары бар, дауыстары керемет деп атырсыз. Мүмкін ақша жинап продюсер деу керек шығар. Қазіргі заманда ақша керек. Шығу үшін де себебі клип түсіру керек қой, амал жоқ енді. Әншілігіңді басқа қай жерден көрсетесің? Мысалы біреу айтады, айтып кетіп телевизордан шығып та кетпеймін ба деп. Қазір баяғыдай заман емес, себебі баяғыда бір рет тамаша шықсаң, бүкіл халық көретін еді. Себебі ол тамашаны күтіп жүріп көретін еді. Себебі басқа көп передача болған жоқ, солай емес пе? Ал қазірде не көп? Передача көп ондай. Бағдарламалар көп көрінеді, көп шығып жатады. Біресе аяқта, біресе бес той, бір тағы бір деме, анау, иә, тағы бір деме көп қой еді. Сондықтан әнші де көп, сондықтан кесте қалып қала бермейді. Сосын әншіге шығу үшін бір қазіргі тілмен айтқанда хит дейді ғой. Бір хит ән аз болады. Себебі бұрында біздер жаңағы айтып кетіп өте алтынай деген әнмен шығып кеттік қой. Жаңа әнші жоқ кезде. Мысалы әнші деп атап кетті енді. Өзім ұяламын әрі кешен айтып ғой. Әнші емеспіз, орындаушымыз. Ол кезде компьютер болған жоқ. Дұрыс қой. Болды да бірақ көп тараған жоқ. Интернет жоқ болды. Сотка жоқ болды. Шындығы солай ғой. Сондықтан бір әнді табу үшін базардан іздеп жүріп, кассеттен тапса табады. Шопырлар бір-бірінен кассет ұрлап кетіп, сондай бір қызық етті, сондай заманның өзі сондай бір. Көп ізден, қарағалықтың өзі ізден істеді ғой. Қазір қарап отырсаң. Қазір ондай жоқ, рахат. Пәленше деген Мұзарттың новый ән шықты мынандай десе, қазір дейді де интернетке кіріп кетеді, тарс етіп шығарып алады. Бір күн тыңдайды, екі күн тыңдайды, үш күн тыңдайды, дискеге жазып алады, соткеге жазып алады, былай тыңдайды, былай тыңдайды. Бір 10 күннен кейін жаны өлеңнен жүрегі айнып кетеді. Солай ғой. Тағанда өлең бар деп басқа өлең іздеп бастайды. Яғни қазір өлеңнің популярный болуы бар болғанда бір жылға жетеді. Асып кетсе, халық уже басқа өлең іздеп бастайды. Сол кезде жаңағы хит ән жазған адам тағы бір хит жазса, мынандай өлең шығып тұр, оны іздеп бастайды тағы да. Жаңағыдай компьютерге кіріп сразу тауып алады ғой енді. Сол бір ай тыңдайды да одан да жүрегі айнайды. Сол кезде үшінші өлең тұру керек. Мысалы да тағы бір әдемі өлең табу керек. Оған көп ізденіс керек. Бүкіл халық болып енді көрдік, финалын көрдік, серіктің сізден арнайы сыйлығыңызды жеңіп алғанын көрдік. Жалпы әндер арзандап бара жатыр дейсіз, бір хиттен кейін келесі хит орнын басып жатыр дейсіз. Хит жазу қанша тұрады негізі? Сіз серікке қандай сый дайындап отырсыз? Енді әртүрлі ғой, мысалы әркім өзін, иә, былай қарап отырсаң, әркім мысалы осы жерді, осы заведениенің адамы өзі біледі, мысалы бір стакан суды қаншаға сатқысы келеді. Солай ғой, мысалы мынаны 100 теңге қылып қою мүмкін, 1000 теңге қылып қою мүмкін. Себебі менде мынандай удобство бар, менде кондиционер бар, менде отырғанда әдемі отырасың деп. Мысалы өзі біледі да, қанша баға қойғысы келеді. Біреулер айтады ғой, бір кафеге барып едік, одай қымбат деп. Бірақ жақсы екен дейді де, егер сен соған тағы барады. Сол сияқты өзіңнің продукцияң болғаннан кейін өзің білесің. Күні түні ойланып жатпай тұрмай, мысалы мен қанша нервім бетеді, қаншама нем бетеді. Мысалы ән шығару үшін ол оңай жұмыс емес. Жұмыс болғанда ол Алла Тағала береді ғой. Ал бермей қояды, сонда жүремін. Бір ай бойы сол студияға барамын. Сол жерде кәдімгі шынымды айтсам, кейбірде вообще үйдің ішіне кіремін. Тұрып тұрады, мен үй қабағым түйіп қолым түйіп келдім, бітті уже. Ешкімге сөйлеспеймін. Біреу сөйлесіп, біреу бірдеме деп қарап, бірдеме деп қалса болды. Мажет ағалам бесіп кетеді. Үйдің ішінде қара тұман тұрады ғой ішім. Сол сияқты ән шықпай қалса сөйтіп көп қиналамын. Шығып атса 3 күн, 4 күн ұйықтамаймын. 4 күнім артық та болатын шығар, но 3 күн жарым ұйықтамаймын. Шынымен кәдімгі күні түні ұйықтамаймын. Сол бір ән шықса. Соны бітірмей, әбден дауысын жазып болмай, демо версия дейді ғой. Соны бітірмей ұйықтамаймын мысалы. Сол сияқты сондықтан әркім әртүрлі өзінің несін Алла Тағала бергенде оны өзім білемін мен қанша бағаған көреді. Негізінде мен аранжировкасымен, әнімен, сөзімен полный ғой енді бүкіл минус плюсімен жаңағы нағы дейді жаңағы поканальный маканальный деген көп қой енді несімен сонысымен бәрімен 5000 долларға жасап береміз. Мысалы біздің студияда сондай. Ал бастап жатқан или жаңағы нелер болады, кейбіреулерінде қарап тұрып дауысы әдемі жарасып күшті болып тұрса
Оған онап тұрса, ана балаға, а мен бұлай берем. Мысалы, Мұзарт тобына еш қашанда мен ой екеуміздің арамызда, Мұзарт тобына арамызда біздің ақша жүрмеген. Мейрамбектер, Сәкендер қалаған өлеңдерін келіп алып кете береді. Мен біреуге берейін тұрсам да, ұлтпан мұна бізге ұнап тұр болды дейді. Басымды ауыртты, қой айтпа ештеңе дейді, болды, алатта кетеді болды. Себебі арамызда өте жақсы, немесе отношениеміз өте жақсы, сондықтан бір жағынан менің халыққа мынау кішкене ән шығарады, Асап композиторлығы бар деп елге танытқан сол Мұзарт тобы мені. Махаббат күлкісі болмайды, қайда жүрсің, көп әндерін айтып шықты, Ұлтпан Жолдасовтың әні деп. Бірінші алла соларды себепкер болып, сол мені халыққа танытқан как композитор ретінде. Менің студияма келіп ән алған адамдар көбіне ойбай қымбат қымбат деп атады. А мен ойлаймын, қымбат болғанда былай ғой деймін. Мысалы мен Алтынай деген әнді айтып шықтым деймін да. Кезінде осы жерде бір спонсорымыз болды, біздің Сайын деген ағамыз бар, Элегант деген фирма болды, сол кісінің қолдауымен бізге бүкіл фонограммамыздың бәрін ақша берді, бізге үлкен қомақты. Сонда Валера Стуров дейді, қазір Москвада сол жігіт осы тоғызыншы микрофонда үйінде студиясы болды, соған барып ақшасын төлеп жаздық. Элегант фирмасының Сайын ағамыздың берген ақшасымен. Сол жазып кетіп, ең артында Алтынайға ақшам жетпей қалды. Ол кезде той ойнаймыз, мен де айтып бүйтіп жинап жүріп, тартысып жүріп, бір $100 зорға тауып, сол $100 төлеп, сол Алтынайды мен өз ақшама жаздым. Бірақ енді қазір ойлап қараймын, сол $100 жаздым ғой, мен $100 қымбат деп сол кезде өзім қиып жаздым, сол семьямның аузынан жырып. Ал қазір мен соның арқасында Алла тағалаға бірінші себепкер болды да, сол $100 қарап отырсам, мен $100 емес, қазір құдай білсін қанша миллион доллар зарып отырып кеткен бірі. Мысалы деймін да, $5000 берсең, ертең сен сол әннің арқасында мысалы может $100 миллион зарап отырсың, оны білмейсің ғой. Мысалы Заман тобы екі айдың ішінде, өтірік айтпаймын, 48000 доллар тапты да мысалы, қарап отырсаң. Ал олар тек қана сол айтатындары тойға барғандағы мен ойлаймын, өмірзен. Өмірзенді айтпайды, бірақ бәрі сол артында бәрі айтысады, халық сұрап, соны айтады. Ешкім білмейді, сол қарап отырады екеуіне сол. Алар айтып береді, соған мәз болып қол шапалақтайды, концерт сияқты тойда. Сөйтіп қабылдайды оларды. Мұнда бір жақсы, жасы да, кәрісі де сөйтіп нетіп кетті. Қарап отырсаң, олар еңбекқор. Ерген мен Әсет енді студиядан шықпайды, сонда түнейді деп айтсам ба. Ерген кетті, мен үйге деп кетіп қалады да, сағат түнгі 2-4-ті қайтып келіп тұрады. Мынандай бірдеме шығатын сияқты деп жазып отырады. Қарасам, өте еңбекқор. Сол сияқты сіздер еңбекқор болсаңдар, мен не знаю, что ұйықтамаңдар деп айтқан жоқпын. Жалпы тек қана нені ойлау керек. Музыканы ән қалай шығады, ән табу, тек қана соның өмірін соған арнау керек. Сосын байлықта болады, қыздарға жігітте табылады, жігітке қызда табылады, поклонниктерінде болады, бүкіл халықты сендерге қарап күтетінде уақыт болады, бір Алла қаласа. Тек қана еңбектен өлді бірінші. Содан кейін мен айтамын жаңағы әсеттерге, әй шықпа, осы жерде жүре бер деймін. Музыка шықпаса да жүре бер деймін да. Қазір бүйтіп айналып айналып бірдеме келіп қалуы мүмкін деймін да. Өзім сондаймын себебі. Үйге де бармаймын, тамақ түспеймін, жүре беремін сол жерде. Әйтеуір бірдеме болса бірдеме шығады. Сондықтан бірақ сол еңбектің арқасында Алла тағала беріп жатыр. Қарап отырсаң, құдайға шүкір жағдайым қазір жақсы, жаман емес. Алматыда біраз кәдімгідей танымал адамның біреуімін. Көшеде кетіп қалсам бәрі таниды. Анау мынау жерге бара алмаймын. Серке, не жасай аласың дейсің ғой. Мен өзім бір әнді, яғни ән болғанда ән көп қой, енді әннің неше түрісі бар, естісі бар, естісі бар дейді ғой. Сол сияқты бір дұрыс ән, енді былай қазіргі тілмен айтқанда хит дейді ғой, сондайға жасап беруге жұмыстанамын. Ол енді бір Алла тағала біледі, 10 жыл емес, 1 жыл емес, сол Алла тағала біледі, күні түні сол ұйықтамай соны ойлаймын енді. Сол бір айдың ішінде шықса жақсы болар еді, соны осы балаға сыйлап, бүкіл аранжировкасымен, бәрімен, дауысымен түгел бітіріп берсем, бойынан бір уф деп ауыр жүк түседі. Бірақ ол сол ән содан кейін танымал болу керек. Оны яғни мен барымша тырысам, радиолардың бәріне, қазақ радиосы азын-азынан ішіне кетеді ол. Себебі ол жерде өзім деген таныс жігіттер бар, ол бір, екінші танысымен, жалпы ол жерде дұрыс ақындардың сөзі өтеді, сондықтан дұрыс ақынға жаздырып, ән дұрыс аналарда ол жерде Хоссовет бар, Хоссоветтен өтетіндей қылып жасау керек. Соның бәріне көңіл бөліп отырып жасап,
соны Қазақ радиосынан жақсылап айналдыруға. Мысалы Қазақ радиосы бүкіл қазаққа жететін, себебі көп радиолар былай-былай несі жоқ, толқыны көп бола бермейді. Соны жақсылап айналдыруға қарым мойнымалым. Бір мені клип оған ақшам жоқ. Бейне баяны ақша жоқ оған түсіруге. Но бірақ бейне баяны түсіріп отсаңдар, оған да барымша көмектесем. Сонда дейді. Ұлықпан аға, шәкірт тәрбиелеп жатырсыз ба? Және қанша көп ба? Біз танымайтын, енді танымал болатын шәкірттеріңіз бар ма? Жоқ қазір. Барымша енді, біразын қалып көріп қолды, бір екі толығым бар, оларды әдей алдым, қызық болсын деп. Әндерді сондайға сайғылып айттым, бір диета кезет деген топ бар, біреу таныйды, біреу танымайды, бірақ түрлері де қызық өзі сондай, қызық болсын деп алдым. Сол, сосын бастауды білесіндер, білмейтіндерін көріп оларсындар, YouTube-та бар деп айтсаң. Сол, ол бастауды енді қатты атпай жатыр, себебі Болаттың өзі көп сахнаға шыққысы келіп бермейді, көп жаңа жыбырлағанда өзі сондай болып кетті, білмеймін не екен. Қойшы папа деп мен айтқан, біреу ән жазып, сен де бай әнші болмасаң да қалдырайық бірдеме қылып. Вокалға сабаққа берейін деді. Папа, сен өзің жының келеді ғой дейді, неге десем, дұрыс біреу айтпай жатса, айқайлап-айқайлап телевизордан жаңа каналымды ауыстырып жібересің дейді. Сондай әншінің қатарына қосылмай ақ қояйын деді, сосын қоя қойдымай, ақылым бар екен, бұдан дұрыс деп. Сондықтан Болат өз айтпағаннан кейін ба көп мән бере бермейді. Сол бастауды орын кішкене нетіп жатыр, дұрыс аяңдай алмай жатыр, қалғаны құдайға шүкір. Заманды өздерің білесіңдер. Сосын бір жаңалық, кәсіби тобы жайлап таратып жатырмыз. 7 жылда жұмыс жасадық, бір бірімізбен шаршап кеттік, шынды айтқанда. Ұрыспай, керіспей, бір жақсы менен кеткен адамдар көп қой енді, жаңағы Тоқтар да өз алдына бөлек еншісін алып кетті, Саяты бар, Әділі бар, Ғаділбегі бар, Ақылбегі бар, бәрі бір жақсы жерде ақшаға таласып қалып, айқайласып қалып, керісіп қалып кеткен ешкім жоқ бізде. Бәрі өзіміздің ортамызбен, ой, дұрыс, давай деген, тек қана алдан көрін дегенде мақсатпен кетеді. Сондықтан бәріміз араласып, жақсы араласып барамыз. Осы жолда кәсіби тобы тарап жатыр, енді Мұрат өз алдына әнші болғысы келді. Сосын мен ол да дұрыс шығар дедім. Бұл да бір енді 7 жылда жұмыс жасадық, жаман емес, жақсы жасадық. Қазақстандағы дұрыс группаның біреуі болды. Жарайды, осыда жетер деп, мен өзім бір жағынан үлкен бір не жасайын деп отырмын. Оны қазір айтуға болмайды. Үлкен бір шетелге шыққым келіп жүр. Сондай бір үлкен проект жасайын деп отырмын, соған жұмыстанамын. Шындығына келгенде әуелден осы 7 жылдай болды, сонымен айналысып жүрмін. Мен тек қана ән жазбаймын, нота білмесем де үлкен произведение жазуға тырысып жатырмын. Оның біразын өткізіп қойдым, көп адамдар құптады. Сол проектімен жұмыс жасасам ба деген ойдамын. Сондықтан ол кәсібидің бір жағынан тарауында соңында бір себебі деген шығар деп ойлаймын. Себебі өзімді жұмыс жасауым керек. Сондай композитивпен айналысқым келіп жатыр. Жобаларыңыз Аман тобы, бастауы диета кезет, тіпті біздің серік те сіздің сыйлығыңызды алды. Қарап тұрсақ барлығы ұл балдар, неге қыздарды тартпасқа, қыздардан топ шығармасқа? Қыз балдармен неге жұмыс жасамайтынды, себебі қыз балдар нәзік. Мен өзім мінезім тез ашуланам, бірақ енді нағыл дейді. Шай көйлек кепкеншіден алып, сол сияқты 5 минутта нетіп кетеді, ол қыз балдармен жұмыс жасай алмаймын, білмеймін неге екен. Айқайлап қаламын, ұрсып қаламын. Мен балдар көтереді ғой, ер балдар. Шапалақта болсаң да әйтеуір. Қыз балдарды өйтіп істей алмайсың ештеңе. Сосын барып қыз балдар бір ғашық болса, ешкімге мойын бұрмайды, бәрін тастайды да сол жігіттің артынан кетеді. Ондай тағы бар. Ол ешқандай контрактіге жатпайды. Қыз балдар. Мысалы ондай болатын, біреуге ғашық болатын, сол ешқандай контракт жетпейді, сол жігіттің етегін ұстайды да кетеді. Оған мен контроль жасай алмаймын. Сондықтан қыз балдармен көп жұмыс жасамайтын себебім де сол. Кейбіреулер айтып жатады, мен ешқайда күйеуге шықпаймын дейді, айтамын, ей, ол Алланың берген, ар жақтан берген несі. Мен оны қалай, мен оған қарсы шыға алмаймын деймін. Иә, бұйрығы. Ол бұйрық, оған шығу керек пе? Шығу керек. Мен оған қарсы тұра алмаймын.
Sonunda korkam sosta. A 20 balalar üylense o ne şey strasno üylene versin. A olar jasay beret. A kız balalar ketkenden men onun küyüü biz etin aytadı o. Так, ма тамақты ким пісіреді? Сен а гастрольде сол ойнақтап жүрсің ба? Анау мынау деген әңгіме болды ғой. Сондықтан, мен ондай мен көп жұмыс істей алмаймын, себебім сол. Ренжіме. Неге Маңғыстауда тұрмасқа? Басқа әншілер тұрады. Асанәлі, Асқар Көшеров, Тұрғанбай Жайлаубаев сияқты. Досым жанында кезінде Астанадан қатынап, Алматыдан шығып, жұлдыз болып кетті де. Сол сияқты негесе Алматыдан, Ақтаудан, Алматыға қатынамысқа дейсің ғой. Дұрыс, мен егер тек қана әнші болсам, сөйтіп қатынасуға болар еді. Шындығында. Саба Ебегей жұмыс жасап жүр, өте дұрыс жасап жатыр. Ол балада 1% әншілік болса, 99% еңбекқорлық. Сонысына мен қуанамын Абайдың. Оны өзі де жақсы түсінеді, барынша тырмысып жатады. Ал мен де сөйтіп істер едім, егер мен тек қана артист болсам. Мен ән жазамын. Сондықтан маған қасында мықты-мықты әншілер шақырып алғанда мен қасымда болу керек. Мысалы мен кейбір кезде кез келген уақытта беремін қайдасың деймін. Түнгі сағат 3 па, маған 4 па, мені ол мені ол жағын етпейді, қиналтпайды. Звондай салам, көтермей аса әйеліне звондаймын, тұрғызып аламын әйтеуір. Мысалы студияға кешіп мен тыңдап қарашы, бүйтіп тыңдатамын, соткімен ұнап жатса сразу жет деймін, тез келеді, даусын жазып қойшы ля-ля-ля деп просто демо берсе ғой. Сумен достыңдап көремін. Сондай керек маған. Мысалы Қайрат Түнтекіпке жаздырып алған кездерім болды. Ергенге жаздырып аламын көңілінді. Меломен тобындағы Жігерге жаздырып аламын. Ғабитке жаздырып аламын мысалы да. Ұнап жатса осының досына премьерден келіп қалады деймін де шақырып аламын да. Кез келген уақытта жаздыра беремін. Ал мен Ақтауда жүрсем қай жақтан жаздыра аламын? Ұшып келші маған деп отырамын ба? Оны туда суда билеті, гостиницасы, оған ақшам жоқ менде. Сондықтан амал жоқ, сол жақта тұруға тура келеді. Бәрекелді Ұлықпан аға, енді әңгімемізді түйіндейік. Осы біздің Маңғыстау маржанының алғашқы қарлығаштары дейік. Осы жобамыздың түйегіміздегі тұңғыш жастар жобасы деп аталып жатыр. Күміс көмей балаларға арналған. Құттық адам, ақ тілегіңізді арнасаңыз. Қадамдарым құтты болсын. Шындығын айтқанда мен өте қуандым. Шын барып мен ойлап едім кәдімгідей келгенде мандай осындай деңгейде болады деп ойлаған жоқпын да әншілеріміз, яғни сіздер. Көп ойладым ауылдың ой жаңағы. Ауылдың алты ауызы ғой. Жаңағы бір-бір вальстен айтып бүйтіп кететін шығар деп жоқ. Деңгейлерің өте жоғары. Қатты ұнады маған. Қазір жастар айтып отыр ғой мықты деп. Құдайға шүкір. Хьюстонда бар, қайсысы бар, бәрін айтып жатыр да. Молодцы просто. Мен өзім кәдімгідей біздің Маңғыстау Құдайға шүкір деп кәдімгі қуанып қалдым. Шамам келгенше барымша тартуға тырысамын енді. Шынында өзім ауылымды біраз адамдар тартып жатырмын. Әлде де Құдай әйтеуір ұзақ ғұмыр берсін деймін. Барымша тартамын. Мен өте қуаныштымын. Осындай конкурстар бауке көбірек ұйымдастырыңдар. Жастарды көтеріңдер. Біз енді барымша ана жақта жатып көңіл түсеміз. Енді барымша. Енді мен жаңа айттым ғой алдында біраз сөздердің ішінде айтып жатырмын. Енді мен өте қуаныштымын. Осындай конкурстар көп болсын. Ең келесі жылы бұл деңгей бұдан да ары қарай өседі деймін. Себебі көп адамдар қатыса алмай қалды деп жатыр иә. Кешестік дейді, сосын көп мән бермедік дейді. Енді ана көрген деген қызығушылықтар көбейіп жатыр. Сондықтан әлде де дұрыс әншілер қатысады. А биылғы қатысқандар келесі жылы да қатысса жақсы болар еді негізінде. Әу демейтін қазақ жоқ дейді ғой. Әу демейтін қазақ жоқ. Мысалы біреулер бар жаңағы бір тойға келіп біреу мен де айтайыншы мен де айтайыншы деп микрофонды өмірде ұстап көрмеген ғой жаңа қызып көріп айтық бал ба деп микрофонды ана колонкадан шыққанға шошып кетіп қашып кеткендер бар мысалы сол сияқты ол ойыншық емес ән айту көп ойлайды қазіргі бүкіл халықтың санасына сіңіп кеткен фонограммамен айтады деген иә бәрінің соны бәрі көп ойлайды компьютермен жөндеп алады да айтып бүйтіп әнші болады деп ол дұрыс емес соңында дайындықпен келу керек ондай өтірік әншіліктің ешкімге керегі жоқ ол бүгін бар ертең жоқ әншілер шығады ондайдан себебі ол үшін қатты көп еңбек ету керек жастарымызбен жүздесіп ақыл кеңесіңізді өнер жолыңызды өмір жолыңызды айтып кішкене үлгі болғаныңызға мың алғыс әлде де жобаларда сізді көреміз деген үміттеміз ал қатысушылар сіздерге де рахмет құрметті көрермендер осылайша біз әдемі сұхбатымызды аяқтаймыз